Саламатсыздар ма, құрметті Қазақмет көрермендері. Бүгінгі пайдалы кеңесіміз күнделікті таңертең су ішіп отырғанның пайдасы қандай, сол жайында болмақ. Біздің каналға тіркелуді, лайк басуды және де өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге мен, Қасен Айдана. Күнделікті таңертең су ішіп отырғанның пайдасы қандай? Барлығына белгілі, суды ішуді әдетке айналдыру керек екен, әсіресе көп мөлшерде. Бірақ шынымен солай ма? Қанша, қай уақытта қалай ішу керектігін айтатын боламыз. Адам ағзасы 70% судан тұратыны барлығы біледі. Ал ми 85%, жүрек 71%, бүйрек 82%, бауыр 70%, өкпе 80% судан тұратын көп ешкім біле бермейді. Сондықтан судың бізге ауадай қажет екені сөзсіз. Бірақ күніне қанша ішу керек? Себебі біз барлығымыз әртүрліміз. Ұзын, қысқа, арықтар мен салмағы барлар. Шын мәнісінде бұл оп-оңай. Салмағыңызды 30 мг-ға көбейту керек. Бұл сіздің күнделікті нормаңыз болып табылады. Егер салмағыңыз 50 кг болса, 30 мг көбейтіп, 1,5 литр суды ішу керек екенін білетін боласыз. 70 кг болса, 30 мг көбейтіп, 2 литрден көп ішу керек. Енді ағзамызға су не үшін керек? Соны талқылаймыз. Біріншіден, су адам ағзасын токсиндер мен шлактардан тазалайды. Таңғы уақытта жылы суды аш қарынға ішсеңіз, ісік аурулары, қант диабеті, артрит, астма, туберкулез, тағы да басқа аурулардан алдын алады. Үшіншіден, су артық салмақтан құтылуға көмектеседі. Себебі су арқылы метаболизм 35-47% жұмыс жасайды. Ал бұл деген үлкен көрсеткіш. Төртіншіден, су бізге энергия мен жақсы көңіл-күй сыйлайды. Ішкі ағзалардың жұмысын жақсартады. Бесіншіден, су біздің тез қартаюымыздан алдын алады. Бізге күш-жігер сыйлайды. Себебі қартаю арқылы адам сусызданады, әжімдер пайда болады. Сол себепті де суды ішіп бастау керек. Енді ең басты сұрақ, қалай және қай уақытта ішу керек? Таңертеңгі уақытта 1 немесе 2 стакан жылы су ішу керек. Не себепті жылы су? Себебі суық су ағзада спазм шақырады, ал жылы су ағзада өте жақсы сіңіріледі. Түнде жиналған шлактардан тазалайды, ағзалар суды сіңіріп, ұйқыдан оянады. Барлық темірлер жұмыс жасап, адам ағзасына қажетті элементтерді шақырады. Қан сұйылтып, артерия мен барлық жасушаларға тарайды. Аш қарынға ішкен жылы судан кейін бірден таңғы ас ішпеңіз. 40 минуттай күтіңіз. Барлық ағзадағы болып жатқан процестерге кедергі келтірмеңіз. 40 минуттан соң таңғы асыңызды ішуге болады. Тамақ ішкеннен кейін таңғы ас болсын немесе түскі ас болсын 2 сағат су ішпеңіз. Бұл өте маңызды. Себебі асқазан шыртында бөгет жасап, астың қорытылуына кедергі келтіресіз. Ең соңғысы, өзіңізді бірінші күннен көп мөлшерде суды ішуге мәжбүрлемеңіз. Ағзаңызды біртіндеп үйретіңіз. 1 аптадан кейін ағзаңыздың өзінің керегіне суды сұраумен ішетін боласыз және сізге рахмет айтатын болады. Осымен пайдалы кеңесіміз аяқталды. Егер сіздердің игіліктеріңізге жараса, біз өте қуаныштымыз. Біздің каналға тіркелуді, лайк басуды және де өз пікірлеріңізді қалдыруды ұмытпаңыздар. Көріскенше сау болыңыздар.